Медициналық колледжінің 111 М9-шы топ білім алушылары оқуға құштар жобасы аясында біздің алған тақырыбымыз «Бабалар үні». Ауызша журнал. Қазақстан Республикасының мемлекеттік рәміздері ұлт мақтанышы. Мемлекеттік рәміздер белгілі бір мағына берерлік өзара үйлесімде орналасқан. Мұндай үйлесімді белгілер бізге мемлекеттің, елдің арман мұраттарына жетуіне әкеледі. Қазақстанның мемлекеттік рәміздері ретінде туы, елтаңбасы және нұраны жатқызылады. Қазақстан Республикасының мемлекеттік рәміздері 2007 жылы 4 маусымда қабылданды. Мемлекеттік рәміздер кез келген мемлекеттің егемендігі мен біртұтастығын зерттейтін, сонымен қатар оның ажырағысыз атрибуттарының негізгі болып табылады. Қазақстан Республикасының мемлекеттік рәміздері ол біздің мемлекеттік туымыз, мемлекеттік елтаңбамыз, мемлекеттік гимніміз, барлығы мемлекеттік рәміздер болып саналады. Қазақстан Республикасының мемлекеттік елтаңбасы дөңгелек тәрізді көгілдір светте шаңырақ түрінде бейнеленген, яғни шаңырақтың оң және сол жағында аңыздағы тұрақтар орналасқан, яғни Қазақстан және бес бұрышты көлемді жұлдыз алтын түсте берілген, яғни елтаңбаның авторы Жандарбек Мәлібеков пен Шотан Аман Уәлиханов. Қазақстан Республикасының мемлекеттік туы ортасында шұғылалы күн, оның астында қалықтап ұшқан қыран бейнеленген. Тік бұрышты көгілдір түсті мата. Тудың сабының тұсында ою өрнегіміз бейнеленген. Күн оның шұғыласы, қыран мен ою өрнегіміз алтын түстес. Қазақстан Республикасының мемлекеттік туының авторы Шәкен Ниязбеков. Бұрын менің Қазақстанның мәні ретінде танымал болған Қазақстанның гимні Нұрсұлтан Назарбаев бастамасымен 2006 жылы 6 қаңтарда еліміздің парламентінде бекітілді. Алғаш рет ол 2006 жылы 11 қаңтарда мемлекет басшысының салтанатты ұлықтау рәсімінде орындалды. Әннің авторы Чамша Қалдаяқов, сөзін жазған Жұмекен Нәжімеденов, Нұрсұлтан Назарбаев. Қазақ жұрты жаратылысынан шешендік өнерге бейім қалып, оның қиынына қисыра төтеннен төге сөйлейтін тапқырда қанатты ойлар жөнінде өзімізде өзгелерге де таңдай қағып айтудамыз. Бишешен бауларымыздың әруағы риза болсын. Қартсын, ел үшін еткен еңбегі елеусіз қалмасын. Кейінгі ұрпақ бұл кісілердің өсиеттерін есте сақтап, сөз қадірін түсіне білуге үйренсін. Бірегені, бақыттың елжірегені, қиырда қалған қазақтың.